Ұлттық академиялық кітапханада Астана мерекесіне арналған көрме ашылды. Биік қала, бекзат қала, бақ қала атты көрме төріне елорданың қалыптасуы, даму тарихынан сыр шертетін кітап журнал қойылған. Жалпы кітапхана қорында 800 мыңнан астам кітап болса, оның 8 мыңы бас қалаға арналған туындылар. Көрмеге ең таңдаулы деген 100 еңбек қойылды. Олар елорда шежіресі, Қазақ астанасының сәулетшісі, Экспо 2017 және әлем таныған әсем шаһар атты бөлімдерге топтастырылған. Жиналғандар Астананың іргесін қалап, сәулеттік сымбатын асыруда елбасының сіңірген еңбегі туралы туындылармен танысты. Сондай-ақ Экспо нысандарымен алып жобаны жүзеге асыру бағытында атқарылып жатқан шаруаны көрді. Бұл бүгінгі күні ғана адамдарына ғана емес, бұл болашаққа да керек үлкен қазына деп есептеймін. Астананың құрылуы, Астана туралы көшіру туралы алынған шешімдер, бұнда салынып жатқан ғимараттардың жаңағы тарихы, осының барлығы айналып келген кезде ғасырлар өткеннен кейін біздің болашақ ұрпақтарымызға бұл қаланы тұрғызудағы, қаланың пайда болуындағы үлкен тарихи құндылықтарға айналатыны сөзсіз.